Түркия астанасы Анкара мен елдің ең ірі қаласы Стамбулда лираның құнсыздану мен қымбатшылыққа наразы халық көшеге шықты. Кеше түнде қолдарына қазан табақ ұстаған ондаған адам үкімет отставкасын талап етіп шерулетті. Оларды тоқтату үшін полиция тартылды. Түрегелінде қазір жағдай қалай, шерулер тоқтады ма? Бізбен байланысқа шығып тұрған тілшіміз Айдос Әшімнан білейік. Айдос, қайырлы кеш. Анадолда ахуал қалай қазір? Рахмет, Шерхан. Қазір Түркияда жағдай тұрақты. Кеше түнде Анкараның Чанкая және Стамбулдың Кадыкөй шағын аудандарында үкіметтің отставкаға кетуін талап етіп, ереуілге шыққан тұрғындар көп ұзамай таратылды. Тұтқындалған немесе жараланған ешкім жоқ. Халықтың наразылығына себеп болған түрік лирасының күрт құлдырауы еді. Қазір валюта айырбастау орындарында 1 доллар 13 лирадан сатылып жатыр. Бұл соңғы 20 жылда болмаған жағдай. Бұған дүйсенбі күні орталық банктің пайыздық мөлшерлемені 16-дан 15-ке түсіруі себеп болып отыр. Сүкті, Айдос, ал елдегі қымбатшылыққа қатысты билік қандай шара қолданбақ? Иә, Шерхан, елдегі күрделі жағдайға қатысты мәлімдемесінде президент Реджеп Тайып Ердоған, біз пайыздық мөлшерлемені түсіру саясатынан бас тартпаймыз, валюта бағамына қатысты ойындармен соңына дейін күресеміз деді. Елде қазір баға шарықтап барады. Азық түлік пен өзге де халық тұтынатын тауарлардың бағасы күн санап өсіп жатыр. Ел үкіметі, біз инфляцияны тоқтату жоспарын әзірледік, баға жақында тұрақталады деп халықты сабырға шақырды. Еске салайық, жыл басынан бері түрік лирасының бағамы 45%-ға дейін құлдырап, әлемдегі ең әлсіз валюталардың қатарына енді. Менің айтарым осы, Шерхан. Рахмет, Айдос, біз жалғастырамыз.